Ассалаумағалейкум, қадірмен достар, бұл мен Ермұхамед Мәулен, сонымен Алладоп YouTube арнасына қош келдіңіздер. Біздің YouTube арнамыздың оқырмандар барған сайын көбейіп бар жатыр, 21 мыңнан да асып жығылды. Ендеше біз Қазақстан Премьер Лигасының матчтарына шолуымызды әдеттегідей жалғастыра береміз, сонымен кезекті 13-ші тур матчтары қалай өтті, соған тоқталып өтсек. Қайрат Қызылжар арасындағы матчпен басталған бұл тур. Есеп 3-0. Жоао Паулу керемет голдар салды. 2 гол салды. Сөйтіп жалпы Қайраттың жеңісін тіркеді. Маңызды 3 ұпай әперді. Матч аяқталғаннан кейін команда, Қызылжар командасының бас бапкері Али Алиев айтты. Тұрып қол шапалақтауға болады. Бразилиялықтың өнеріне тәнтіміз. Бүкіл матчтың тағдырын сол шешті деді. Я расмен солай болды. Жоао Паулу болмағанда матч негізі басқаша өрбуі әбден-әбден ықтимал еді. Қызылжар да тайталасты, әрекет қылды, бірақ жеке шеберлігі бразилиялықтың бір бас жоғары екендігі көрініп тұрды. Алаңды өнер көрсетіп жүрген 21 футболшыға қарағанда бұның деңгейі жоғары болды. Сөйтіп бомбардирлер тізімінде де ешкімге ұстатпай алысқа ұзап бара жатыр. Биыл шамасы Жоао Паулу Қазақстан Премьер Лигасының үздік бомбардирі болатын секілді. Басқа бәсекелес те көріп тұрған жоқпыз. Келесі матч Астана Каспи. Оп-оңай жеңіске жетуі тиіс елордалықтар дегенбіз. Болжам айттық. Телеграм арналарда дәл солай болды. Есеп 3-1. Қорғанысы Каспидің шашырап кетті. Абат Айымбетов ұлттық құрамадағы голынан кейін баспен керемет гол салды. Оны да тамаша тойладық. Өте тамаша ұлттық құраманың шабысы осылай гол салып жатқандығы бізді әлбетте қуантады. Астана жеңіске жетті, Чемпиондар Лигасында өнер көрсетуі тиіс жақында білесіздер, сондықтан өзінің бабына енді-енді келіп жатқан сияқты. Ал Каспи командасының енді жағдайы барған сайын қиын болып бара жатыр. Бұл команданың жаңадан келген бапкері команданың ойынын қойып үлгермей жатыр. Өйткені бұл командада өнер көрсететін футболшыларды ол алмаған. Ол дайын жасақталып қойған командаға келді. Ойыны қалыптаспаған, ештеңесі жоқ. Сондықтан Ангеловский македониялық бапкерді де бұл жерде түсінуге болады. Оған әлі уақыт қажет. Енді тағы бір матч, бұл Атырау Тобыл арасындағы кездесу. Атырау мен Тобыл арасындағы матчта шын айтқан кезде терезесі тең ойын күткенбіз, бірақ Атырау 3-0 есебімен басым түсті. Дамир Эмери деген, Новак, Нсунгуси Эфион деген легенерлер расымен де легенер екендіктерін көрсетіп жатыр. Голдарды топырлатып салып жатыр. Әсіресе Эфионк тоқтамай гол ұрып жатыр. Өте мықты шабуылшы екендігін дәлелдей бастады бұл жігітте. Келесі жылы мықты бір топ командаға ауысып кетуі әбден ықтимал. Мынандай ойынымен Астана, Қайрат секілді, Ақтөбе секілді командаларға. Шахтер мен Жетісу арасындағы матч есеп 0-1 аяқталды. Жетісу командасы сырт алаңда жеңеді деп ешкім ойлаған жоқ. Бұл кішігірім бір сенсация десек те болатын шығар. Бірақ Шахтердің да соңғы кездері мықты ойнап жүрмегендігін білеміз. Осы жолы ұпай жіберіп қойды. Және екеуі де бір-біріне турнирлік кестеде бәсекелес командалар еді. Сонымен Асқар Қожабергеновтің командасы Аслан Әділдің соққан жалғыз голының арасында 1-0 есебімен жеңіп кетті. Мінекей күтпеген нәтиже. Ақсу Ордабасы 0-1. Бұл енді күткен жағдай. Матчтан кейін шын айтқан кезде бас бапкер Вахид Масудов, Ақсудың бас бапкері айтты, Асхат Тағыберген секілді футболшылары ұлттық құрамадан келіп, қосалқы құрамда демалды. Команданың мықтылығы Ордабасын соншалық, олар осындай жағдайды футболшыларына демалыс бере алады. Бізде ондай жағдай жоқ. Бізде бүкіл мықты футболшының бәрін алаңға саламыз. Оның өзінде деңгейі жетпей жатыр. Мінекей бармен базар, осы біздің деңгейіміз. 3-4 мүмкіндігіміз болады, әр матч сайын соны голға айналдырмай жатырмыз деп бас бапкер осылай жанкүйерлерге базынасын айтқан екен. Енді әлбетте ол кісіні түсінуге болады, бірақ дегенмен Ақсу Премьер Лигада қалып кету деген мақсат қойып отыр. Бас бапкер Вахид Масудов негізі осындай проблемаларды шешетін маман. Кризис бапкер дейді ғой, сондай маман. Көреміз енді. Ордабасы 1-0 есебімен жеңді, енді таңғалатын ештеңе жоқ, солай болуы тиіс. Чемпиондық құнтылып бара жатқан команда. Оқжетпес Қайсар арасындағы матчта да дәл осындай есептер келді. 0-1. Енді Оқжетпес өте нашар ұжым. Жалпы Премьер Лигадан шығып кетуі керек. Премьер Лигада мұндай команда ойнамауы тиіс менің ойымша. Өйткені өзінің стадионы жоқ, базасы жоқ.
Бир күнү Шымкентте жүрөт, бир күнү Астанага келип ойнойт, өзү Көкчөтөрдүн командасы. Жалпы үйдүп жүрүп, жанды кыйнамай ак койгон дурус кой негизи. Клин легионерлерди алып алып, анын үстүнө өтө кыйын. Эсеп 0-1 бар, Кайсар жеңди. Кайсарга упай керек, Кайсарга натыйжа керек. Эң басы сол, Виктор Балютович Кумковдун командасы айтып жеңди. Оосун алдында негизи 2 оюн утулуп калган өз алаңында, бирок сырт алаңда жеңди. Мынакей футбол деген сонусу менен кызык. Булай карасаңыз, өз алаңыңызда Мактарал менен ойноп жатасыз, жеңиске жеткиңиз келет, бирок утулуп каласыз. 10 адам менен жүрөт оңун үстүнө карсыласып, бирок сырт алаңда осылай жеңиске жетесиз. Футбол мынакей осындай. Бир күнү кол жүрөт, бир күнү кол жүрмөйт дегендей ғой. Ақтөбе Мақтаарал арасында кездесу, бұл матчтың алдында мен ойладым, енді оп-оңай Ақтөбе командасы жеңуі тиіс деп, көп адам сөйтіп ойлады, бірақ олай болмай шықты. Қайрат Нұрдәулетов Мақтаарал командасының бас бапкері болып келгелі бір, бұл команда жеңіліс дегенді, тең ойнау дегенді ұмытты, қазір елдің бәрін жеңіп жатыр. Мақтаарал ең соңғы орында тұрған Каравенкаға бірақ жеңіс болған 3 ұпай, қазір Мақтаарал көтеріліп алды, 10 ұпайы бар. Мінекей осындай жағдай. Бұл енді негізі 13-ші турдың матчтары болатын. 14-ші турдың екі матчы мынау Астана мен Каспий, Қайрат пен Қызылжар ойналып кетті. Енді білесіздер, ойындар шегеріліп жатыр, әртүрлі даталар өзгеріп жатыр. Қазақстан кәсіпқой футбол лигасының сайтында мұның барлығы тұр. Өйткені Еурокубок матчтары келе жатыр. Қазақстандық футбол командалары жалпы Еурокубокты тамаша нәтиже көрсетсін деп осындай жағдай жасалып жатыр лига тарапынан. Өте дұрыс менің ойымша. Енді бізде 14-ші тур матчтары 1-ші шілде күні жалғасады. Ол жерде Ордабасы өз алаңында Ақсуды қабылдайды. Енді әлбетте жеңеді. Жетісу Шахтермен барлығы енді керісінше ойнайды ғой. Өйткені екінші айналым басталады осы жерде. Жетісу Шахтермен, Жетісу менің ойымша тағы да жеңеді. Өз алаңында мықты ойнайды. Бірақ дегенмен Жетісудың 1-2 ойыншысы кетейін деп жатыр. Осындай инсайт бар. Жаңа сербиялық шабуылшы кетіп қалады және тағы бір Цуцкиш деген сияқты футболшылар басқа командаларға трансфер жасап ауысуы мүмкін. Қазір сол процесс жүріп жатыр. Айтпақшы, Қазақстанда трансферлік ауысым басталды, енді футболшылар ары-бері ауысуы мүмкін, көресіздер. Ол жайында мен келесі жолы бағдарламамда айта отырамын. Қайсар Оқжетпес командасы арасында матч бар. Бұл ойынның алдында Қайсар ешқандай футболшы ала алмай отыр. Қазақстандық футболшы ғана аламыз, бірақ сол қазақстандық ойыншының өзі табылмай отыр. Бізде жалақы өте аз деп Виктор Кумыков өткенде өзі де айтты. Және бірнеше ойыншысы Бухаидзе деген Экра сияқты футболшыларымыз жарақатта, легионерлеріміз ойнамай жатыр. Солар жақында қосылады, біз күшеюіміз керек, сөйтіп амалдаймыз, бірақ ортада күшейе алмаймыз деп осылай кесіп айтты. Енді Қайсар өз алаңында Оқжетпеспен ойнайды, тағы да Оқжетпесті жеңіп жіберетін шамасы бар. Осы жолы енді өз алаңында Ғани Мұратбаев стадионында қызылордалық фанаттарға бір көңілін көтеру үшін өз алаңында жеңу керек. Айтпаса болмайды. Тобыл Атыраумен ойнайды. Бұл матчта енді Тобыл бар күшін салып өнер көрсету керек. Енді кем дегенде тең ойнауы тиіс деп есептейміз. Оның үстіне Тобыл негізі осы жүрісімен Еурокубокке қатысады. Финляндияның Хонка деген командасымен жағдайы жалпы мәз емес. Расын айтуымыз керек тобылдың. Ойын қазір Аллахула біресе мықты ойнайды, біресе нашар ойнайды. Тұрақтылық жоқ. Бұл ондай жағдаймен ұзаққа бармайсыз, білесіздер. Мақтаарал мен Ақтөбе арасындағы кездесу, мына жерде негізі Мақтаарал жеңіп жібере ме? Кешегі ойыннан кейін кішкене қорқып қалдық, расын айтуымыз керек. Енді кем дегенде тең ойнауға тырысады. Ақтөбе өте мықты, керемет ұжым екенін білесіздер, бірақ Мақтаралда осы жерде мүмкіндік бар. Мен енді бірінші матчты көргеннен кейін солай ойлап отырмын. Оның үстіне жаңа Рамазан Кәрімов деген шабуылшы голды топырлатып салып жатыр. Кабананга кетіп қалды айтпақшы. Ешкім шығарып салмапты, әуежайда жалғыз өзі кетіп бара жатыр деп сондай бір аянышты кадрларды көрдік. Бірақ енді амал жоқ, жуниор Қазақстаннан кетті. Орнына мінекей Рамазан Кәрімов гол соғып жатыр. Одан бөлек Қайрат Нұрдәулетовтың де Карповичпен бірге командалас екені, екі бірге жұмыс дегенін біз білеміз. Сондықтан Қайрат Нұрдәулетов Карповичті басым түсу үшін барын салатындығы, өзінің мықты бапкер екендігін дәлелдеу үшін осындай жеңістер қажет. Одан кейін екінші мәселе Ақтөбенің ойыншылары Андрей Филиппович пен Уго Видеоман бір-бірімен қырық пышақ болып жатыр. Әсіресе Уго Видеоман барып видеода айтып отыр, сен неге ана жерде дұрыс пас бермейсің, неге соңына шейін жүгірмейсің. Өйткені Андрей Филиппович Ақтөбеде ойнағысы жоқ, кеткісі келіп отыр, басқа команда керек оған.
атмосфера жоқ Ақтөбе футбол клубының ішінде. Мінекей өздеріңізді байқадыңыздар. Бір-бірімен елдің көзінше ұрысып, айқайласып жүрсе, бұл жақсылықтың белгісі емес. Командада атмосфера болмағаннан кейін, мінекей Рамазан Оразов кетіп қалды басқа командаға. Ақтөбеден жалпы футболшылар осылайша кетіп жатыр, кейбірі ойнағысы келмейді, кейбіреулер жай әшейін жалақы алып жүр десек те болады. Оны іштен бәрін футболшылар да, журналистер де көп адам біліп отыр. Түсінікті, иә. Каспий мен Астана 2-ші шілде күні ойналады. Бұл 13-ші турдың матчы. Каспийде ешқандай мүмкіндік жоқ. Мүмкіндігі белгілі бізге. Сондықтан Астана тағы да жеңеді. Астана ұпай қатты қажет. Каспийді қатты бір қарсыласа қояды деп ойламаймын өз басым. Тегін 3 ұпай елордалықтарға менің ойымша бұл жерде. 2-ші шілде күні Қызылжар мен Қайрат ойнайды. Бұл да 13-ші турдың матчы. Қызылжар барған сайын нашарлап бара жатыр. Пернамбуку деген футболшысы басқа чемпионатқа кетіп қалды. Жарақат алған ойыншылар бар. Басында чемпионаттың басында осал ұжымдардың барлығын жеңген Қызылжар. Кейбір мықты командалар әлі дайын болмай тұрған кезде чемпионаттың басында жақсы өнер көрсеткен Қызылжар қазір барған сайын құлдырып бара жатыр. Мынау матчта енді Қайратты оп-оңай жеңе алады деп айта алмаймыз. Қайратпен жалпы өз алаңында тең ойнаған күннің өзі де өте тамаша болды. Қызылжар одан сайын футболшылар алып күшеймейді, өйткені әкімдік бүкіл ақшаны стадионның жөндеуіне реконструкция жүріп жатыр Қарасай стадионында, соған бөледі. Сондықтан Қызылжар бір-екі футболшы алып күшейіп жақсарып кетеді деген ой жоқ менде. Сондықтан Қайратқа басымдылық беріп отырмын. Және турнирлік кестеге қазір тоқталайық. Мінекей Астанада 35 ұпай, Ордабасыда 32, Ақтөбе 25. Мінекей ортада осындай айырмашылық пайда бола бастады. Ақтөбе осы үштіктен түсіп қалайын деп жатқан сияқты. Тіпті Қайраттың мүмкіндігі бар, 24 ұпай бар. Қызылжарда 22, бұл команда енді барған сайын түсе беретін сияқты, өйткені оның орнына Атырау көтерілген дұрыс сияқты, өйткені Атырау өте мықты тегеуірінді ұжым, жуырда төрттікке кіріп қалатын сияқты мынау жүрісімен. 21 ұпай бар. Тобылда 20 ұпай, Еурокубок басталып жатыр, ұпайдан шашау шығарып жатыр, жалпы қиын жоғары көтерілуі. Қайсар 19 ұпаймен 8-ші орында, өте тамаша. Қайсарға осының өзі жеткілікті менің ойымша. Енді бір-екі позиция көтерілу деген мақсат башы. Жетісу Премьер Лигадан шығып кетпеу мақсаты бар. Сол күйі жүр жақсы. Шахтерде де сондай. Оқ жетпес. Мақтарал мінекей жанталасып 10 ұпаймен қазір 12-ші орынға көтеріліп алды. Каспий мен Ақсу 10 және 7 ұпаймен ең төменгі орындарда тұрған жай бар. Премьер Лигадан шығып қалу мәселесі мына осы жерде Жетісу командасынан басталады. Менің ойымша 9-шы, 10-шы, 11-шы, 12-шы, 13-шы, 14-шы орындардағы командалар бәрі бір-бірімен таласып, соңында екі команданы шығарып жіберу керек болып тұр бұл командаларға. Мінекей осындай жағдай. Негізі үш команда кетеді ғой, мынау басқа сайттан қарап отырмын. Қазақстан кәсіпқой футбол лигасының сайтынан көрсеңіздер болады. Ордабасы Астана арасындағы кубоктың матчы кейінге шегерілген айтпақшы. 8 күн ойналу керек болған, 6 күн ойналады. Жалпы ол ойындарға да тоқталайық. Астана Ордабасымен ойнайды. Біліп отырсыздар, кубокты және Тобыл мен Атырау арасындағы матч болады. Біздің видеомыз оған дейін шығып үлгере ме, үлгермей ме белгісіз, бірақ осындай матчтар бар екенін айта кеткім келіп отыр. Бұл енді кубок. Менің ойымша Атырау командасының ойынын көрген дұрысырақ бұл жерде. Астана мен Ордабасы бұл жерде енді кімге кубок керек болады, сол ғана алады. Әйтпесе шын айтқанда бір саяси ойындар болады, әйтпесе таза футбол ойнайтын болса қазір менің ойымша Ордабасы жеңіп кету керек еді негізі. Мінекей осындай, жалпы алдағы уақытта бұл мәселеге тоқталамыз, өйткені мен бұл видеоны сәл кешірек жазып отырмын. Монтаждалу керек деген сияқты басқа да нұсқалар бар. Ал осы видеомыздың шығуына септігін тигізген Юбет букмекерлік кеңсесіне алғысымды айтамын. Осы видеоның астында промокод бар, Аладоп деген сілтеме бар, соны басып тіркелсеңіздер болады. Тегін сыйақы аласыздар. Ендеше сау сәлеметті болыңыздар, жеңісті күндерде жүздескенше айтамын.